Бұл көктемнің кеш келгеніне қарамастан, Көкшетау қаласын көгалдандыру ауқымы жылдағыдан екі есеге артпақ. Шаһарда абаттандыру мен айналысатын мекемеде қазір жұмыс қайнап жатыр. Бүгінде мұндағы жылышай кешенде алуан түрлі маусымдық гүлдер өсірілуде. Кәсіпорын бұл облыс орталығының 14 мың шаршы метр аумағына көшет егіп, Көкшетауды көзін жауын алатын көрікті гүлзарға айналдырмақ. Осы мақсатта 1 миллион 200 мың дана гүл көшетімен қатар көптеп көкөністерде өсіріледі. Ал мамандар ағымдағы жылы жылыжайдан 25 мың тонна қияр мен қызанақ алуды межелеп отыр. Қазір көкөніс кешенде 40 шақты адам жұмыс істейді. Жазды күні тағы 100 адам еңбекпен қамтылады. Селенстрой серіктестігі облыс орталығымен қатар бірнеше аудандармен Степногор және іргелес Қостанай қаласында көгалдандыруға атсалысады. По дорожной карте мы трудоустраиваем. Біз жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша біраз адамды жұмыс қалдық. Дәл қазір бізде негізінен гүл өсіруге басымдылық берілген. Олар мамыр айына қарай қауыз жарады. Сосын ол гүлдерді орталықтағы аллеяға отырғызамыз. Бұл қала тұрғындарына ерекше көтеріңкі көңіл күй сыйлайды деп ойлаймын. Біз қаланы көгалдандырып, оның абаттануына атсалысамыз. Біздің ұжым өте тату, әрі ұйымшыл. Уақытылы жалақымызды алып отырамыз. Мұндағы орташа айлық 100 000 теңге.